250 көркем және деректі фильм, 16 әлемдік, 38 еуропалық премьера. Қысқа метражды фильмдер мен анимация, мұның барлығы 57-ші Лондон кинофестивалінде халық назарына ұсынылатын туындылар. Бұл шарада отандық Нағима фильмде көрсетілмек. Бұйылғы BFI фестивалі бұрынғылардан бөлектеу. Бас ерекшелігі де әлемдегі ең айтулы картиналардың басын бір жерге қосқандығын айтуға болады. Бұдан бөлек коммерциялық табысқа жетпеген және көп қаржыны қажет етпеген фильмдер де бар. Яғни бұйылдан бастап Лондондық кинофорум барлығына ортақ болмақ. Ал араларынан үздік танылғандарға арнайы сыйлық табысталады. Бір сөзбен айтқанда бұл фестивальдің беделі Кан, Венеция және Берлиндегі шаралармен теңесе бастады. Төрткүл дүниеге танымал таспалардың арасында Қазақстанда түсірілген Нағима фильмі де бар. Режиссері Жанна Исабаева. Ол осы кино арқылы қазіргі қоғамдағы көкейкесті мәселелерді көрсеткен. Өз басым кино дегенді адам жанын зерттеу, зерделеу деп түсінемін. Яғни кез келген кино көңілгейді, эмоцияны, жүйке жүйені қалыпқа келтіретін зертхана іспеттес. Нағима фильмінің тұсауы оңтүстік Кореядағы Пусан қаласында кесілді. Бұған дейін Мәскеу кинофестивалінің сыйлығын алған болатын. Қазір француз тіліне аударылып жатыр. Яғни 16 қазаннан бастап Франция халқы көре бастайды. Ал Қазақстандағы бұқаралық көрсетілім қарашаның басына белгіленген. Нағима өте керемет кино. Әсіресе алдамшы өмірдің ашы шындығын айтады. Сондықтан Лондон фестиваліне қатысып жатқанына қуаныштымын. Кино әлеміне арналған шара аптаның соңына дейін жалғасады. Ал үздіктердің аты 19-шы қазанда белгілі болады. Аслан Қаженов, Бела Құдайбергенова, Лондон, Ұлыбритания.